Мадуроның елден қымқырған миллиондаған қаржысы қазақтың қорында жатыр. Венесуэла оппозиционерлерінің бірі Карлос Виккио осындай мәлімдеме жасады. Ол халықтың еркі деп аталатын социал-демократиялық партияның мүшесі. Ақыш Хуан Гуайдоны Венесуэланың президенті деп танығалы бері, ол уақытша үкіметтің Америкадағы өкілі қызметін атқарып жүр. Үкіметтің баспасөз қызметі осы ақпаратқа қатысты түсініктеме беруден бас тартты. Оппозицияны жақтайтын ағы болса, одақтастарынан Мадуроға қарсы қысымды күшейтуді талап етіп отыр. Ол да қарап отырған жоқ. Трамп Венесуэлаға тиесілі 10 миллиард долларды ұрлады деп мәлімдеме жасады. Әзірге кімнің қанша жымқырғаны туралы нақты дерек жоқ. Дегенмен Карлос Веккионың айтуынша, Нұрлан Байділді ауқатты азаматтардың қаржысын басқарумен айналысады. Ол Мадуроның қымқырған дүниелері Ресейде осы азаматтың қорында жатқанына сенімді. Қазір Венесуэланың уақытша үкіметі Мадуроның мемлекет байлығын талан-таражға салғанда жиған тергенін қайда және қалай жұмсағанын анықтауда.